менің арманым байқауы Ақтөбе қаласына ат басын тіреді. Білімділер мен біліктілердің бағын сынайтын жобаға 800-ден астам үміткер келген. Бұл рекордтық көрсеткіш. Саны бар, сапасы жоқ болып қалмауымыз керек ертең. Ертеңгі күні 4-ші агломерация осы Ақтөбе облысы болу керек болғандықтан біз бұл санды көпсінбейміз. Өскелең ұрпаққа студенттік шақтан бастап кәсіпкерлік негіздерін үйрету мақсатында Құдайбергенов Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде кәсіпкерлікке баулу орталығы ашылды. Ал ол жерде жұмыс істейтін студенттердің мүмкіндігіне шектеу қойылмайды екен. Тіпті жоғары оқу орнында стартап жобалар бойынша шағын байқау ұйымдастырылып, іріктеуден өткендерге қаржылай көмек те көрсетіліп отырады. Басқа өңірлерге қарағанда бұл облыстағы менің арманым байқауына қатысушылардың саны да мұншалықты көп болуы содан болады. Мына менің арманым деген жоба бұл республикалық деңгейде үлкен дүмпу алып отыр. Біздің университет батыс аймағындағы ең жоғары, ең үлкен университеттердің бірі болып саналады. Бұнда 11 мың студент оқиды. Сол 11 мың студенттің ішінен бізде 400-дей жоба біздің университеттің студенттерінің тарапынан болынып жатыр. Әрине, ол жобалардың барлығы да сапалы болмауы мүмкін, бірақ дегенмен де бастама жаман емес. Шынымен де жобаның мықтылығынан бұрын олардың бизнеспен айналысуға деген талпыныстары қуантады. Жоба авторларының идеяларымен танысып шыққан менторлар да ойларын ортаға салды. Есть те, кто действительно вынашивал бизнес-идею свою, долго не думал, и это все заметно сразу. Есть ребята, которые, видимо, вчера ночью решили так, почему бы я не попробую, и пришли сегодня по ходу уже придумать какие-то вещи. Поэтому отрадно то, что есть желание поучаствовать. Оралдық жастардың арманы биік, мақсаттары айқын. Жобаға түрлі идеямен келген олардың ойлары алыста. Олар өздерінің ғана емес, елдің де ертеңін ойлауда. Ұлттық байқауға алып келген жобам «Хлорсыз экологиялық таза су». Яғни, қазіргі осынау заманда басты мәселелердің бірі болып табылатын су мәселесін алған болатынмын. Екінші курс студенті өз жобасын жүзеге асырмас бұрын халық арасында сауалнама жүргізіп көптің пікірін біліп алмақ. Яғни, егер олар Анардың ұсынған жобасын қолдаса, студент оны әрі қарай дамытады. Ал ол үшін небәрі 500 мың теңге сұрап отыр. Қанша шығындары бар екен есептемейді. Біздер жаңа отыр есептегенде олардың шығыны жалақыға, коммуналдық төлемдерге бәрі есептегенде олардың шығындары олардың түсетін табысынан өте көп болып отыр. Ақтөбе мен Оралдан іріктеліп алынған жоба авторларымен біраз жұмыс істеу керек болады. Менторлар жастардың жобаларында әлде шикілік барын алға тартты. Дегенмен оны түзеу, толықтыру, ал егер байқаудың жеңімпазы атанып жатса, жүзеге асыру алдағы күннің еншісінде, іске сәтті екендеше. Біз ары қарай кеттік. Арманым байқауы Ақтауда. Шахмардан Есенов атындағы Каспий мемлекеттік технологиялар және инженеринг университетіне жиналған қатысушылар саны 200-ден асты. Олардың барлығы бұл жерге бақтарын сынап көру үшін келді. Менің арманым атты жобасын ести сала осы арманыма жету мақсатында осы өзім өнер табысымды паш еткім келеді. Менің арманым байқауының Ақтауға келгенін естіген Мырзағали көптің бірі болып өз білімін таразыға салып көрмек болыпты. Шахмардан Есенов атындағы Ақтау мемлекеттік университетінің студенті электрокөлікті жасау жобасын менторлар назарына ұсынбақ. Айтуынша оның бұл көлігі жүру кезінде өзін өзі автоматты түрде қуаттандырып отырады. Бұл электрокөліктің басқа электрокөліктердің ерекшелігі өз қозғалысы арқылы өзін қуаттандыру, яғни өзін зарядтау.
қанша жүрет, сонша энергия өзін зарядтап тұрады. Бұл идеяны Мырзағали бірнеше жыл бойы ойында қорытып жүрген. Бұрын соңды стартап байқауларға қатысып көрмеген екен. Менің арманым жобасы туралы ести сала 4 күннің ішінде көліктің прототипін жасап шыққан. Менторлар алдында жобасын әбден қорғап, сұрақтарға барынша жауап беруге тырысқан Мырзағали Құттыбаев іріктеу кезеңінен өтті. Кім білсін, бас жүлде осы өнертапқышқа бұйырып тұрған болар. Кезеңнен өткен 28 жоба арғарай жолдам алды. Дегенмен университет ректорының айтуынша, бұл жолы қатысушыларға әлде қайда жеңілдік жасалып отыр. Сондықтан жобаларын әбден жетілдіруге тапсырма берді және оқу орнының алдағы күнгі жоспарларымен де бөлісіп кетті. Кәсіпкерлікті қалай қолдайды деген кезде біз деген білім беру бағдарламамызды жалпылама қайтадан қарап шықтық. Кәсіпкерлік тұрғыдан, кәсіпкерлік призмадан баға бердік. Сондықтан қазір біз осының барлықтарын қабылдап, кәсіпкерлік деген жаңа әнді осы барлық білім беру бағдарламасының ішіне береміз бе деген үлкен ойымыз бар. Жақсының бәрі жастардан болады. Себебі, қазір қолданып жүрген WhatsApp дейміз, Viber дейміз, әртүрлі нелер телефондағы қосымшалардың бәрі кезінде осындай студент жастардың шығарған нәрселері. Сондықтан мен ойлаймын, біздің студенттеріміздің де арасында осындай тың ертең бірнеше жыл өткеннен кейін менің жобам осындай Атырау қаласында өткен осындай менің арманым атты стартап жобаларында жеңіске жетті, содан ары қарай қолдау тапты деп атса, бұл біздің басталған осы жобаның мақсатының орындалғанын деп ойлаймын. Атыраудағы іріктеу кезеңі ректордың алғы сөзімен басталды. Оның айтуынша университет қабырғасында өтетін кез келген ірі шаралардың барлығына студенттер қатысады. Өйткені жас буынның ақылы мен білімі бұрынғыдан тым өзгеше деп отыр. Бізге мен ойымша өкінішке орай кішкене кеш келіп жатыр, бірақ ештен кеш жақсы демекші, бірақ қазір жақсы дамып жатыр. Бүгін мысалы қаншама бизнес идеялар тыңдап өзім антан болып таңғалып риза болып жатырмын. Осындай шаралар жиі өтетін болса, сонда бізде жаңағындай Facebook-тың өзі бір стартаптан басталды. Сонда стартаптар шығады, сонда алпауыт мықты компаниялар шығады, үлкен атақты қазақтың брендтері шығады. Атыраудағы стартап жоба авторлары менторларды таңғалдырыпты. Шын мәнінде бұл өңірде мықты деген атқа лайық идеялар көп болды. Тізе беруге уақыт тапша, алдағы күндері таныса жатарсыздан. Жылға дейін 50% қазақстандық бюджет орта және шағын бизнестің есебінен құралуы керек. Мүмкін осы игі бастаманың орындалуына елеулі үлес қосатын кәсіпкерлер бүгінгі іріктеуден өткен болар. Осымен батыстағы іріктеу кезең аяқталды, ал біз еліміздің оңтүстігіне жол тарттық. Осы жобаға қатысып отқан шығат деген ойдағы жас кәсіпкерлерге берерім. Ол шыдамдылық біріншіден, екіншіден қайтпастық, қайсарлық және де арманшыл болу. Бұл кәсіпкер боламын деген адамның бойынан табылуы керек қасиеттер. Біраз жылдан бері кәсібін жүргізіп келе жатқан Алмат Қуанышбаевтың айтуынша, бизнестің талабы мықты. Менің арманым байқауының Қызылордадағы іріктеу кезеңіне ментор ретінде қатысуда. Бұл салада әбден төселген кәсіпкердің жастарға берер мол. Қызылордадағы іріктеу кезеңіне қатысқан жастардың ішінде сан түрлі идеялар болды. Бірі әшекей бұйымдар дайындап сатуды армандаса, екіншісі балаларды оқытатын ерекше орталық ашуды дамытпақ. Ал енді бірі... Балансын қай жерге жүргізуді, яғни мектепке барма, бармама, онсыз үйімізде отырып кезігіңіз барқыл арқылы біле аласыз. Егер осы жоба Қызылорда облысындағы іріктеуден өтіп жатса, онда көп ұзамай балаңыздың әр қимылын бақылап отыратын қосымшаның иесі атануыңыз әбден мүмкін. Ал түсірілім тобының келесі бағыты Шымкент қаласы.
шарайлы шым қала, қызғалдақтар мекені, шуақ шашқан күнімен қарсалды. Бұл жердегі іріктеу кезеңі Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде өтті. Это не просто отборочный этап, да, мы хотим именно вас прокачать, развиваться дальше и развить культуру предпринимательства. Университет қабырғасында біраз жылдан бері ғылыми зерттеу институты жұмыс істеп келеді. Стартап жобаларын енді ғана бастаған өнертапқыштар дәл осы жерден көмек ала алады. Бұл үшін жыл сайын құзырлы министрліктен миллиард теңгеге дейін қаражат бөлінеді. Соның нәтижесінде 97 стартап жобалар авторы жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, 20 шақтысы мемлекетке салық төлеп отыр. Бұл университеттің қабырғасында 6200 метр шаршы метрге үлкен кешен соғылмақты. Бұл кешеннің ішінде нелер жүзеге асырады. Бұл жерде кескен жас ғалым өзінің идеясын келіп айтып, сосын сол идеясына жарасы бағын айтқандай, біздердің отделдер көмектеседі де, оны технологиялық жүйе болатын болса, оны жаңа нақты темір жүзінде жасап, соны жаңа текстіру жұмыстарын істетіп, қажетті өнімді алып, оған өнімге қажетті рұқсат қағаздары алып, сатуға басқасына, реализациясына сөйтіп, оны кейін бизнесмендерге дайын жоба ретінде беріп кетеді. Жұмысшылармен қамту бізде 20 адам болды, ол бірінші жылы адам тек қана. Одан кейін жыл біз өзіміздің бизнесті ары көбейтетін боламыз. Тараздық жастарды өзге аймақтарға дес бермеді. Үміткерлер саны 100-ден асып жығылды. Тараз мемлекеттік университеті де кәсіпкерлік дағдыларды ерте қолға алған екен. Жоғары оқу орны қабырғасында 12 зертхана жұмыс істейді. Соның нәтижесінде өткен жылы аталмыш университет студенттері Түркияда өткен стартап жобалар байқауында 3-ші орын алып келген. Жамбыл облысы көлемінде мынау ұлттық кәсіпкерлік палатасы мен жұмыс атқарамыз. Және де бізде өзім ойымша қазір бизнеске студенттердің де ынтасы жоғары. Таңылғанына 12 жыл, жолапатына шыраған Нұрболат 6 жыл күйзелісте болып, тіпті ары-қарай өмір сүргісі де келмеген. Кейін өзінің жалғыз емес екендігін түсінген жас жігіт төрт қабырғамен қош айтысып, тірліктің қайнаған қазанына араласа бастайды. Түрлі стартап байқауларға қатысып, ұтқан қаражатқа өз кәсібін дөңгелетті. Бүгінгі күні ол жеке кәсіпкер. Бағындырар белес әлі алда деп отыр. Алып келгенде болам, мүгедектерге арналған қолдау қосымша құрылған. Ол мүгедектердің қол арбада отыратын жандардың қала ішінде емін еркін жүруге мүмкіндік береді. Бірінші төрт данасын Талдықорған қаласына сынақтау өткізуге келдік. Сол жоба барысында 5 ай бойы 33 адам жалға алынды тегін. Шаруамды дамытып жатсам, тағдырластарымды жұмыспен қамту арманым деген Нұрболат Қарабасов Талдықорғандағы іріктеуден өтіп, елордаға жолдама алды. Ендеше іске сәт. Менің арманның байқауының Алматыдағы іріктеу кезеңіне қатысуға 100-ден астам үміткер өтініш білдірген. Олардың барлығы сайыс алаңына жеңіске деген үміттерін арқалап келді. Менторлар жастардың жобаларын тыңдап кеңестерін берді. Пока ваша идея, ваша цель, ваш проект не станет самым главным для вас жизни, вашей жизни, он не реализуется. Елімізге белгілі бизнес-тренерлер қатысушыларға арнайы тренинг өткізді. Әлемдегі стартап алаңдары туралы ойларын ортаға салып, білімдерімен барынша бөлісуге тырысты. Ал жас өрендер жиыннан көп ақпарат қана емес, сонымен қатар түрлі эмоция да алды. Өте керемет орта, өте керемет адамдар, өте керемет атмосфера. Спасибо. Алматыдағы іріктеу кезеңінде таныс адамдарды жолықтырдық. Өткен жылы Хабар телеарнасында көрсетілген «Менің арманым» интеллектуалдық шоуының қатысушылары, олар Мөлдір мен Әкім. Әкім тіпті байқаудың ақтық мәресіне дейін жетіп, жеңімпаз атанған Нұрқадыр Мансұров пен балдары тең түскен еді. Бүгінгі іріктеуге келген Әкім Ергеш бағын тағы бір мәрте сынап көрмек. Өйткені «Менің арманым» жобасынан кейін өмірі күрт өзгерген жас өреннің жүзеге асырмақ одан да мықты жобалары бар көрінеді.
Участие в Минэнгарманым дала мне возможность и дала самореализации. То есть я понял за вот этот мелкий промежуток времени, что, в котором я участвовал на шоу Минэнгарманым, я понял, что можно двигаться вперед, всегда смотреть на свою цель, реализовывать свои мечты самому. И вот за вот этот маленький промежуток времени мы смогли даже найти инвесторов. Сейчас мы уже успешно реализовываем данный проект, купили уже опытно-промышленную установку. Үш айға созылған жұмысымыз да аяқталды. Менің арманым байқауының соңғы іріктеу кезеңі Нұр-Сұлтанда. Дегенмен елордада аймақтардағы қарқын байқалмайды. Жобаларын сайысқа ұсынғандар саны 40-қа жуық. Қарағандылық Эльмира аймақтағы іріктеу кезеңіне үлгермеген екен. Сондықтан болашақ дәрігер өз жобасын Нұр-Сұлтанға алып келген. Мы подаем идею о создании специальных симуляторов для отработки практических навыков для студентов медицинских вузов с помощью 3D-принтера. Студенттің айтуынша, арнайы тренажерлар шетелден қымбат бағаға сатып алынады екен. Егер олардың жобасы жүзеге асып жатса, біршама қаражат үнемдеуге мүмкіндік тумақ. Ал мына жігіт елордадағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы. Алып келген жобасы да үлкен іске бас боларлықта екен. Тыңдап көрелік. Негізгі жобаның идеясы, мәні, ол мүмкіншілік шектелген адамдар супермаркеттерге келген кезде, тек қана өзіне керекті заттарды таңдап, бір кішігірім уақыт аралығында күткеннен кейін сол заттарды өздеріне автоматты түрде алып келу жүйесін құру. Ал мына жас өрен менің арманым интеллектуалдық шоуының алғашқы кезеңінің қатысушысы. Бағын тағы бір мәрте сынап көрмек болған Динара Наумова іріктеуден өтіп ары қарай жолдама алды. Спасибо всем менторам, кто меня выбрал. Я выбираю вас. Саны жағынан озбаса да, астаналықтар сапасы жағынан озар деген ойда қалдық. Жиналған 40-қа жуық идея авторларының ойлары бірінен бірі асып түсті. Енді идеялар күшті. Көбінесе кішкене тәжірибе жетіспейді. Сейчас следующее поколение, оно действительно другое. Это поколение предпринимателей. То есть они все хотят менять этот мир, они все хотят создавать, хотят открывать компании, хотят заниматься бизнесом. Бұл конкурстар адамдарды үйретеді. Қалай жұмыс жасау керек, анализдер етіп, себебі деген. Он шақты ментор бар әртүрлі саладан. Әр адамның өзінің кеңес алады. Мысалы үшін олар деген басқа жерге кеңес алуға барса, ол ақыл болатын еді. Бұл жерде тегін кеңес алып кетті, мысалы, ары қарата өтпесе де. Биылғы жылдың ақпан айының екісі күні Керекуден басталған іріктеу кезеңі өз мәресіне жетті. Менің арманым байқауына еліміз бойынша 8000-ға жуық жас өтінім жіберген. Олардың 4000-ға жуығы өз кәсіптерін бастауға ниет білдірген. И очень многие считают, что она один из лучших стартаперов мира. То есть она на книгах бизнес сделала. Олардың ішінде 500-ге жуық жобаларды біз іріктедік. Сол 500 адам ширек финалға өтіп, оларды қайтадан көреміз. Сейчас мы готовим телевизионную версию, 1/4 финала. Я думаю, что результат синергии, результат интеграции двух проектов, которые работали с молодежью по отдельности, а сейчас объединились, он привел к такому успешному бизнес-кейсу сам по себе –